Шымқаладағы тағы бір жаңалыққа тоқталсақ, мұнда саябақ салуға 6 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Демалыс орны Шымкент Сити шағын ауданынан бой көтермек. Аумағы 18 гектар. Құрылыс басқармасы мемлекеттік сатып алу сайтында лот жариялады. Қаражаттың басым бөлігі суару жүйесіне, жолдар мен жасыл желекке жұмсалатыны белгілі болды. Ал шаһардың бас сәулетшісінің айтуынша, саябақта қылқан жапырақты ағаштар отырғызылады. Саябақтың жанынан конгресс-холл, жаңа опера және балет театры салынбақ. Бірақ әзірге бұл тек жоспар ғана. Түркістане там процент на 40. Мәселен, Түркістанда дәл осындай саябақтар шамамен 40%-ке қымбат. Алматыда да солай. Биыл құрылыс жұмыстары басталуы керек. Сәтін салса, бірнеше жылдан кейін бұл жер тамаша демалыс орнына айналады.